Елімізде ет өнімдерінің бағасы қымбаттамайды. Теңгенің еркін айырбас бағамына көшуі адамдарға сапалы әрі қолжетімді тауар сатып алуға мүмкіндік береді. Қазақстанның ет өндірушілер одағының төрағасы Мақсұт Мықтыбаев осындай пікірде. Оның айтуынша, соңғы 8 айда ет өндірісіндегі тауар сатылымы күрт төмендеп кеткен. Ресейден келген арзан өнім дүкен сөрелерін толтырып, тұрғындар оларға басымдық беріп отыр. Ал енді бәсекелестік орта қалыптасып, азаматтар өз қалауы бойынша таңдау жасай алады. Финансовая стабильность предприятия любого. Кезгелген кәсіпорынның қаржылық тұрақтылығы сатылымға, яғни ақша түсіміне байланысты. Тұрақты кіріс барда жұмыскерлерге дер кезінде еңбекақы төленіп, өзге де әлеуметтік қолдау көрсетіледі. Теңгенің еркін айырбас бағамына көшуін күткеніміз рас. Отандық тауар жоғары сұранысқа ие болумен қатар елдегі тұтынушылар үшін әрдайым қолжетімді болады.